zaratın jan sana, ulus günü kuttu bolsun barşana. Äz Nauruz ben biz riyasız kavuştık, jılğa esen jetpegendir kanşama. Nauruz kökek şıkılıktap köğünen, kün közünen şın merim tögülgen. Tövbe desip, tänket kizgen kiyesi, kasiyetin ıksas etken ömürmen. Niyet asıl jüregünde şarkın dem, bir jaksılık tosa bilir er künnen. Kazanınan kanagatı ketpegen, ulus mängi birge jasa halkım men. Қадірлі көрермен, табиғатты иітіп, жер жаханды түлеткен, жақсылықтың жаршысы болған Әз Наурыз келді. Эфирде Күміс көмей музыкалық бағдарламасы. Бүгін бізде ойын да бар, ән де бар. Әз Наурыз жайлы айтылар, әфсана әңгіме де бар. Әр отбасының Наурыз мерекесіне ерекше дайындалатыны сөзсіз. Себебі бұл кез жаңару, құлпыру, шаттану сезімдеріне толы кезең. Көктемнің өзі күллі тіршіліктің, табиғаттың жаңаратын мезгілі. Базар басу әнсірқа, дедеріңе тақынға, басайын әнге басайын. Базарын мұнау құлпырған, жайнағын жаса бар алуан, қоян деп келгендер, тамаша көріп қалсынтан, әншігіші жиналы домбыра гармон ұстаған, қызырып беру базарды, біздерге міне осызан, біздерге міне осызан. Мына бір жатқан сансыз мал, қадырмалын білгендер, мыңдап беру барып қал, берушіге бесеу көп, алушыға алтабас, ұтылу-ұтыл шарт емес, саудада болмас, ұятар, ал жігіттер әңге бас, туман көргі, той көргі, нөкірімен базарға.
Кежиреши мәшһүр Жүсіп Көпеев Наурыз жайлы былай деген екен. Қазақта Наурыз деген кісі аты болған. Келіндер атасының есімін тікелей атай алмағандықтан ұлы күн деп, ұлыстың ұлы күні деп кеткен екен. Ұлыс түркінің ата-бабаларынан қалған ескі тіл. Біздің қазақта ұлыстың ұлы күні Наурыз. Қажыбек аға, қош келдіңіз бүгінгі біздің Наурыз мерекемізге. Рахмет айым. Қазіргі кезде ел ішінде Наурыз бата айтылып жүр ме? Батаның бәрі бата. Ол Наурыз бола ма, айт бола ма. Сондықтан ол ұлы күн Наурызда бата айтылмай болмайды. Мен білетін өмір тарихта. Ал менің басынан өткен кешегі бала кезімді ойлап отырсам, оның бәрі жасырын жасалатын. Наурыз көзі жасырын жасалатын. Жаңағы айттарын жасырын жасалатын. Бірақ соны біз көрдік. Бірақ халық оны ұмытқан жоқ. Жасырын түрінде де оны атап өтіп, батасын беріп, тілеуін тіледі. Мен соны көрген адаммын. Енді Құдайға шүкір қазір егеменді еліміз деп басымызға өз тойымызды, өз мейрамымызды жаңағы тойлайтындай ашық күн келгеніне бүттім қазақ елі қуаныштымыз. Шетін көрген бала қазір ақсақал болдық. Соған қуанамыз. Яғни бұл Наурыз менің естуім бойынша бүттім адамзаттың мейрамы екен. Оны әгі бөліп-бөліп христиан бар, басқасы бар, өздері қойып алған екен. Негізі тарихтың мына географиялық жағына қарасаң, күн мен түннің теңелетін күні осы бір ай. Наурыз айы. Иә, яғни ол бүттім адамзатқа Наурыз. Соны ұстап келген біздің мұсылман дін екен. Ешқандай бұзылмай, бұрмаланбай. Енді біліп атырмыз ғой жайлап. Сондықтан бұл Наурыз бүттім адамзат үшін мойындалатын, табынатын мейрам деп ойлаймыз. Жаңа күн. Жаңа күн. Иә. Сондықтан міне соған жетіп, соған міне осы міне мейрамдық концертке қатысып отырғанымызға өз басым қуаныштымын. Сонау Түркістанды шақырдыңыздар. Шақырғанда келмесін сығалауға зар боласын деп соған жетіп осыған қатысып отырған мен қуанып отырмын. Көп рахмет аға. Сіздің келгеніңізге біз де өте қуаныштымыз. Ал рахмет. Сондықтан мына жақсы жарымырыс дейді. Қолымнан келгенше ақ тілеуімді айтайын. Ендеше бізге бата берсеңіз. Иә. Бүттім қазіргі күнде адамзаттың тілеп отырған тілегі денсаулық. Оны бәріңіз білесіз. Мына жақсы күндерде айтылған сөз періштенің құлағына шалынып, Алланың жарлығына барып, осы еліміздің, қазағымыздың тілегі қабыл болып, осы пәлекеттен аман есен құтыласты көр Алла Тағала. Амин. Жазалыларды жазалаған шығарсыз. Жазасыз мұсылманға Алла Тағала жақсы өмірін, денін саулығын бер. Осы жаңа жыл келіп отқан жаңа жыл жақсылықпен алда күткен жақсы күндеріміз алдымызға шығатын жыл болсын. Ескі жылға рахмет. Барымызға ризамыз. Ауыз біршілігіміз болсын. Тілегіміз қабыл болсын. Қазақ елі аман болып, ауыз біршілікпен алға басатын ұрпақ болсын. Саналы болсын. Ата-бабамыздан қалған жақсы тәрбиені алып, өмірді жалғастыратын тәрбиешілердің бірі болсын. Алла Тағала осы тілегімді қабыл етіп, періштенің құлағына шалынып, осының жақсылығын көргенде бүттім ел болып қуаныштатында күнге жетейік. Аумин. Аллаху акбар. Айтқаныңыз келсін. Аумин. Айгүл, хабарымызға қош келдің. Рахмет. Сенің бала кезіңдегі Наурыз мерекесі қалай өтті, есіңде ме? Енді мен қазір осы Наурыз мерекесі туралы ойлап отырсам, мерекесі туралы. Мынау анамыз есімде қалды да айтқаны, мына 1953 жылға дейін біздің елде осы Наурыз мерекесі тойланған екен. Сол 53 жылға дейін дейді, біздің үйімізде Наурыз көже жасалып, жақсы таза киімдеріміздің бәрін іліп қоятын дейді. Солай мереке Наурыз мерекесі де барлығы тойланатын бүкіл ауылда дейді. Дайындықпен келетін болған ғой. Бірақ енді мен үшін Наурыз деген мына Кердереу Бәкірдің бір термесі бар да, жазғытұры болғанда адамда пері айуанда еш қалмайды дейді пайдадан. Тірілмейді дейді тек қана адамзат сүйек денесі айы. Тарыла қаттау жайлаған ай дейді. Осы термені қарап отырсаң,
Бул деген адам затты, жан жанвар, бүкүл жер дүйнө жаһандың барлыгы, тиршиліктің барлыгы көктеп көгеріп, жаңарып күн мен түннің теңесетін кезде, әзіресе жуанның жиңішкеріп, жиңішкенін үзілетін шағында мынау түркі халықтарында тойланатын Наурыз мерекесі бір сондай бір табиғатпен тылсым, бүкіл адамзатпен бір байланысты бір мереке сияқты өзім қабылдаймын. Сондықтан мен үшін Наурыз мерекесі біз енді расын айту керек, біз Совет одағының балалары болдық. Мысалы, балалары болып өстік. Себебі біздің кезімізде ондай тойланған жоқ. Кейін тәуелсіздік алғаннан кейін осы Наурыз мерекесі тойлана бастады. Сондықтан біздің өзі егемендігіміздің арқасында осындай Наурыз мерекесінің тойланып, өзіміздің ұлттық мерекелеріміздің тойланып жатқаны бұл жақсылықтың нышаны деп ойлаймын. Сондықтан ұрпақтан ұрпаққа өзіміздің әсіресе ұлттық дәстүріміздегі салт-санамыздағы өзіміздің қазақы болмыстағы мерекелердің тойланып жатқаны мен өте қуаныштымын. Сондықтан Айгүлжан, мына бүгінгі күміс көмей деп айтпақшы, мына Айгүл десе әнші Айгүл, жыршы Айгүл, күйші Айгүл деген атымыз бар ғой. Сондықтан бүгін жыршы Айгүл деп шақырып отқан күміс көмей бағдарламасына үлкен алғысымды білдіремін. Наурыз құтты болсын. Ендеше Айгүл, өзіңді сахна төріне шақырамыз. Рахмет. Қандай сөйлейін, кеттесе халқым қозғалып, сөйлесең сөздерін асыл сөз, жүргенде екен тыңдалып, жүрген екен шыңдалып, қой болды деп есітіп, келіпті ердің ерелері, қатарда құрбы теңдері, қой болған соң құралып, білімді ердің ерлері, қарасаң бірі алтындай, бірінің барма кемдігі, құмарланса халқымай, ай, сөз сөйлеймін шалқыбай, келгенде елдің ішінде, отырған екен қарасам, көңілі зерек артығай, ортаңда мен отырмына, сол ішінде мен қазір сөз сөйлеймін шалқыбай. Ай, ескі жаққа қарасам, келінде менің жеңге бар, ақтамақ туған халқымай, жібек жаулық басында, келіп тұр ескен салқынай, апалар ауғасында, ай, орамал тартқан басына, әсемдігі көз тартар, қарасаң қиғаш қасына, той қазына деген сөз, естіген бар, білген бар, айтқан сөзімнің бірі де алтын бір жез, тыңдамасаң жігіттер өз обалың өзіңе, ай, жыршыдан бірақ көрініңіз, ай. Жақсының сөзі кем емес, алуанда шекер бал судан, и адамның сөзі бір, адамда тәтті зәр судан, алысқа шапса арымас, қараптан туған боз будан. Ай, айқында гүлдер солсы жағылай қолман қаз кетер, ер жігіттен балтайса, қатар жүрген құрыммен айтсып жүрген наз кетер. Атадан алтау тусаңда, сенің аузың бірге болмаса, дұшпанға қолдан ар кетер, сөйлеген сөзді ерінбей, ойынды балап керілмей, айт дегенде кей жет бай балам дүрімдей, жылы қылып сөйлейін ақ деген өмірінде, жабыстырып сөйлейін. Мыржыңдыған көп жыратпай дейді құрандай, жігіттік басан қалғанша нәпсіні жүрдік дей алмай, қартаймайтын өлмейтін бар деп қайта естісе кетер еді әркімде азықтанып қостанып өз басын ол жыларды айтпай. Дүниенің төрт бұрышына қорқытта атаң шайқады, ажал қайрат таба алмай қайта айналып келді деп бұрынғылар айтады. Заманның шарық түрінен азаңғайға әулие көзі көрмей байқады, дәулетің көп деп мақтанма, алпыс күн тасқан дария алдыда күнде қайдады. Бұл дүниенің жарығы туықта батқан күн мен ай, күнді батса түн болар, түнді батса күн болар. Әй, екі жақты сөйлеткен сайраған қызыл тіл болар, ер жігіттің ажары белінен өнген ол болар.
Nauruz'dan alğışkı künderinin birinde Kazak halkının nanımı boyunca Jerdin betinde erekşe bir gül jüred. Köşpendi Kazak halkı onu koy gana biledi. Eğer kündüz ötse koy arkılı koyışı gana anğarı mümkün dep joramaldağan eken. Onu əz dep ataydı. Sonduktan halk arasında əz bolmay, məz bolmaydı degen söz kalgan. Әз өткенде жер көктеп, гүлдер бүршік жарып, күллі тіршіліктің тұла бойына жан бітеді екен. Жатқан қазақтың Наурыз ойындары бүгінгінің олимпиадасы іспетті. Ертеде ат жарыстырып, көкпар тартып, балуан белдестірмей той өтуші меді. Ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамына ауылдың кәрі жасы түгел қатысып, түрлі жарыстармен тойды түрлендіріп жіберген. Бұл күні балалардың бірі Құнан бәйге, Дөнен бәйгеге қатысса, енді бір тобы асыр салып, асық ойнап, жарысты қыздыра түскен. Хан талапай. Аллах қаяғы. Ардақ Балажанованы тамаша бір әнмен қарсы алайық. Сізден артық
saldım ma. Жаңа күннің жарығы мен жылуын күллі табиғат пен тіршілік иесі ерекше сезінеді. Солардың қарекетіне қарап, ата-бабаларымыз табиғатқа болжам жасап отырған екен. Мысалы, саршынақ іннен шыққанда ұзап кетсе, күн жылы болады деген. Ал сіздердің осыған айтып қосарларыңыз бар ма? Қазақ деген ұлы халық төрт түлік малына дейін құрмет берген. Соның ішінде Наурыз кезінде, Наурыз айында Наурыз күнінде туылған төлді ерекше құрметке ие қылып, Наурыз төлі деп атаған екен. Сол жылы құт болады, береке болады, молшылық болады, уыз ағынан болады деп балаған екен. Керемет, ереке сіздің айтарыңыз бар ма? Жалпы негізі біздің елде де сол үлкендер айтып отыратын бала күнімізде қарлығаш дейді, жерді бауырлап ұшса жаңбыр көп болады дейді. Болмаса жаңағы өте бейік немесе жерді бауырлап сапырлысып ұшса, онда дауылды болады деп айтатын. Жұлдызға қарап та күнді белгілейді ғой енді. Сол жылда үркер суға түссе, қуаңшылық болмайды дейді. Керісінше, жақсы елге құтты бір берекелі жыл болады деп айтатын. Сонымен бірге мен теңіздің қызымын ғой. Наурыз айында алыстан теңізге қарасаңыз, теңіздің беті қатты жылтырап, бетіне жаңбыр жауғанда жауын жауса балыққа, құдай берер халыққа деген мақал айтқан екен. Тамаша, керемет. Олай болса, Тамара, өзіңді сахна төріне шақырып, Жорғатайды бір айтып, көңілімізді бір көтеріп жіберші. Ай, ай, ай. Дай, дай, шорға тай, яқпи кеш маң.
Көктем мезгілінің үш айын қазақ халқы наурыз суымен, көкек нуымен, мамыр гүлімен деп үш ауыз сөзге сыйдыра салған. Бірақ ауа райына қатысты амалдар наурыз айынан басталған. Өл ара, құс қанаты, отамалы, бес қонақ амалдары бар. Қазір қызыр қамшысы деген амал бар. Қызыр қамшы жайында естуіңіз бар ма? Әрине, біз үлкен қарияларды, жырауларды, сөзге шешен кісілерді көп тыңдап өстік қой. Соған байланысты бұл қызырдың қамшысы деген сөздің өте терең мағынасы бар. Наурыз айы бітіп, сәуір енді басталған кезінде найзағай жарқылдап, жаңбыр жауады. Осы кезде наурыз айының біткеннен кейінгі сәуірдегі жаңа найзағайдың жарқылын қызырдың қамшысы мінекей қыс кетіп жатыр деген мағынаны білдіреді екен. Наурыз құтты болсын онда. Ендеше, рахмет. Біздің наурыз думанға қандай ән шашуыңызда келдіңіз? Енді мінекей атпасын ту Нұрсұлтан қаласынан Алматы шаһарына тіреп келгеннен кейін арнайы Нұртуған Кенжеғұл ұлының "Сен тілім ішкі сырдан қиял баста" деген бір әдемі толғауын ала келдім. Деуде. Ендеше өзіңізді сахна төріне шақырамыз. Рахмет. Баяғыда әжелеріміз наурызда наурыз көжеге тойып ішсең молшылық болады деп айтады екен. Сіз енді әженің тәрбиесін көрген жансыз жыл сайын наурыз көже пісіруді үзбейтін шығарсыз. Әрине, өзің қазақпын деп есептейтін әрбір әйел отбасына, туған туыстарына наурыз көже пісіреді. Бұл біздің бала күнімізден көріп өскен тәрбиеміз. Шында да мен әжемнің қызы болдым да, бізде наурыз туған кезде ауылда үйме-үйме наурыз көже жасап шақыратын. Ол кезде 70-ші жылдардың басы. Сол кезде наурыз көжені үйге құйып береді, мынандай үлкен тостақпенен алып келетін. Соның тіпті дәмі бөлек болатын еді. Әрине. Қазірде жақсы ғой, бірақ әлгі бала кезіңдегі ішкен дәм ауыздан кетпейді екен. Сол кездегі наурыз көже ерекше болатын еді. Бұл бір өзі әдет ғұрып қайналған дүние ғой. Меніңше бұл
Әлгі жуанның жіңішкеріп, жіңішкенің үзілетін кезі дейді ғой наурызды. Сол аралықта енді мінекей Құдайға шүкір аққа ауыз тиді, аққа аузымыз жетті, енді ары қарай өлмеспіз деп, бүткіл қаптың түбіндегінің барлығын қағып салып, туған тосқанға, өзінің айналасына, бала-шағасына Құдайға шүкір көктем шықты, қыстан аман есен шықтық деп, осы көжені пісіруді менше сол кезден бері бір үрдіске айналдырған ғой, сол бізге шынада бір дәстүр болып қалып кетті ғой. Олай болса, көп рахмет, Сәуле апай. Наурыз мерекесі құтты болсын, береке бірлік болсын, ырысты жыл болсын. Сізді сахна төріне шақырамыз. Рахмет. Жайнап күлдеп жаңарып, табиғаттың бір сыңарым, тыныстайын кең алып, тыныстайын кең алып. Сергітпесін мені неге саф ауаның самалы, тәтті шақтан тебірене, кеудем жырға, кеудем жырға толады. Ертеректе ауқатты адамдар ауылаймақты шақырып, ұлыстың ұлы күніне арнап той өткізген. Оны наурызнама деп атаған. Наурыз таңын қарсы алмаққа жиналған қыздар жағы уыз дәмді ұйқы ашар дайындаған екен. Ал жігіттер болса, білезік, сырға, сақина сынды селк еткізер сыйлық беретін болған. Ереке осы жолы сіз қыздардың қолынан ұйқы ашар дәмін татып, селк еткізер жасаған боларсыз. Енді жалпы өзі селт еткізермеден мынау ұйқашардың көкесін көрдік, һәм түр-түрін көрдік деген сияқты. Деу. Және де осында ел жақта бала күнімізде есте қалған дүние үлкендері, елдегі үлкендер ұлыстың ұлы күні туған жаңа күнді күн сәті деп атайтын. Және сол күннің райына қарап жылдың жай жапсарын болжайтын болған. Осы есте қалыпты. Керемет, олай болса, Ерлан, өзіңді бүгінгі Наурыз думанында тамаша бір әнмен сахнаға шақырсақ. Жақсы, рахмет. Олай болса, мен Иса Байзақовтың желдірмесін тартып өтейін. Мархабат.
Kazakistan kin dalası kolpurup nur jaynağan aynalası jarasqan ıntımaq pen berekesi elimnin mine qanday tamaşası eñbegi el jurtımnın seni toğın. Bolsa da nendey kıyın jeñe tuğun mızgımas birliginin arkasında kulpurtıp turmusqa gül ege tuğun şegi jok Kazakistan tabısının ekmini jer jararday dabısının dabıla şın jañgırtıp kök kürülegen. Karkını eş basılmaz şabısının güldenip bugün mine jañarganday kulpurup kültülüge göğün alganday keşege kumayt dala şülürkegen tamaşa bugün mine tañgalganday basayık ilger adım ürdünürgey. Kulpurtup ən salayık türden türge şattıktan şarttağan tasqınında ən salıp kızdıray. Дана ақын Абай атамыз біраз сөз қазақтардың қайдан шыққаны туралы деген қара сөзінде Наурыз тарихын көшпелі халықтардың тарихына апарып, ол күнде Наурыз бір жазғытұрым мейрамы болып, Наурызнама етеміз деп айтқан екен. Сол күнін ұлыстың ұлы күні дейді. Бұл қалың қыстан аман шығып, жаңа жылды қарсы алу мерекесі екенін анық көрсетеді. Сахна төріне ел ордамыздан Әсеттің әнін арқалап келген жақсы келді Маясаровты шақырамыз. Наурыз құтты болсын жақсы келді.
Жазғы тұры қалмайды қыстың сызы, масатыдай құлпырар жердің жүзі. Жан жануар адамзат анталаса, атанада елжірер күннің көзі деген екен дана абай. Жарты ғасыр жоғалтқан жыл басымызға қайта қауышқанымызға да 30 жылдан асыпты. Татулық, молшылық, ырыстың нышаны болған бұл ұлық күндеріміз айтылып, салтымыз жаңғырсын. Күніміз ұлысты, жеріміз ырысты болсын. Наурыз құтты болсын!